Достар, сәлем деші. Түсірмеймін ба? Мақұл. Мә, сусаң ба? Достар, сәлем. Біз кештетіп Алматыға жолға шығайын деп жатырмыз. Точнее, түнде қазір Асылым ұйықтап тұрды. Папамыз келеді и заттарымызды жинап Алматыға жолға шығамыз. 2-3 күнге барып қыдырып қайтамыз, иә, доча? Иә. Кеттік, тұра. Мама. Ау. Папа. Папаң қазір келеді, қызым. Жайлап жолға дайындаламыз. Ең керек заттарды ғана аламыз. Ол менде, конечно же, косметика. Видеоға түсетін болғаннан кейін кисточкалардың бір екеуін алайық. Линзы. Тоналка. Тоналка керек па? Ладно, ала салайыншы. Так, и уходной. Крем обязательно. Арақ. Және Асылымға обязательно резинки, соскасы, бірақ оны бұл жерге салмаймын. Зарядчик, телефонның және ненің, сағаттың. Так, все. Этот, очки обязательно. Бля, бәрінің беті кір-кір, ладно. Жуып аламыз, сүртіп аламыз. Болды. Қарашка, қараш, қызым. Вау, настроениесі уже Алматы болып тұр мына қыздың. Дайындалып жүр, өзінің заттарын алып. Қызым, қызды тұрғыза алмай жатырмын. Жүр, кеттік, қызым. 40 градус ыстықта неге көрпе жамылып алғансың? Еще көрпесін, кошкасын ұйықтатып қойыпты. Жүр, қызым, жаным. Жүр, жолға шығамыз, кетеміз, ботам. Бүйтіп бүйтіп үйден шықтық. Жерге қазір Асылымға жататын кровать дайындаймыз. Ұйықтап баратын. Ал біз шықтық, бізге жол болсын. Біз Тараздан өттік. Сағат 4-тен 16 кетті. Асылым души ұйықтап жатыр. Ертең қалай ұйықтайтынымызды білмеймін. Очередьпен ұйықтайтын едік, Асылым ұйықтамаған кезде. Біз әлі жүріп келе жатырмыз. Асылым қарны ашып жұмыртқа жеп жатыр әпшесімен. Алматыға 160 километрдей қалды. Привет! Привет. Көзді қандырып алып, қазір Асылымды қыдыртуға шығамыз. Ұйқыны қандырып, кешкі Алматыға қыдыруға шықтық. Кофечка. Как не идет? Вау, доча. Вкусно ма? Біз Куликовқа кіріп, капкейк алып шықтық. Тортпен. Қазір Медеуге барып соны жейміз. 385 кадр. Happy birthday. Асыл торт жегісі келіп, Куликовтан торт алып шықтық. Негізі Медеуге барып жейміз дегенбіз, Медеуге де шыға алмадық. Біз Медеуге келдік, бірақ дала өте суық, поэтому біз бұл жақта ұзақ болмайтын сияқтымыз. Біз Арбатқа келдік. Асылым папасын сүйреп мына жаққа бара жатыр. Жей аласың ба соны? Иә. Қандай сұрап тұр, шоколад. Тілімді бүйтсей. Қазір турецкое мороженое аламыз. Біреу берші бізге. Клубника ма? Клубника ма? Разница жоқ. Жемейді бәрібір. Ал. Ой. Ұстап ал, ұстап ал, ұстап ал. Ұстап ал. Papa bilan sen de keldi. Sen de kelsam keladi. Ұстап алсай, қызым, алып қойсай. Al. Алып қой. Bo'ldi. Mana shu. Sal. Ha, kelsam yo'q, yo'q, kel. Kel, клубника ya. Qaysi ko'tarsin, ko'tarsin, клубника, клубника, kel. Qaysini? Qaysi? Клубника mi? Ha, bo'ldi. Ana мороженое. Ana. Bo'ldi, yig'lamang. Qanday yaxshi qiz. Assalomu alaykum. Aslan, salfetka desin. Salfetka uslamaydi. Ustida bo'ladi. Рахмет, спасибо де. Спасибо. Бет түсірші. Да. Асылым. Ақыры алдың ба мороженое? Keling, замороженное, замороженное. Аю, привет, Тиш. Привет. Мама. Қайда Аю? Аю. Мама. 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 А? Аюға привет деші. Мама. А? Аю, привет. Балық. Үлкен балық. Ал. Ұстама, қызым. Мына қызбен әлі кірген жерден дальше кіре алмай жатыр Мегаға қарай. Сөйтіп жүре береді бір жерде айналып. Папа. Ням-ням. Ням-ням. Жүр, ана жақтан аламыз ням-ням, жүр. Біз әлі кіре алмай жүрміз. Асылым. Оған киім аламыз ба десем, жүрсін, қараңдар. Жүр, доча. Қараш. Асылым, қараш маған. Көрсетші, кел, айнала. Әдемі болшы қазір. Папаға жібереміз, бері кел. Асылым. Жүр. Асылым. Асылым. Доча. Біз андай күшті жерге келдік, қазір мармеладки аламыз. Сондай аласың ба? Хорошо. Мама. А? Курт, с куртом дей ма? О, господи. Мама. А? Айка. Болды, қазір ашып беремін. Ақшасын төлейік та. Әкет. Ашам қазір. Кіріп алған нәрсесін, түрін қараңдар. Ал. Ма. Асылым, бол. Доча. Сонша нәрсені анасынан алған. Жүр, кеттік. Тамақ жеп келдік. Тойханаға. Іше аласың ба? Ұнады ма? Доча? Асылым, ол негізі чайникті сыртына кигізетін ғой. Доча, ол басқа киетін нәрсе емес қой? Асылым. Вау. Өзің кесің ба? Әпе кесіңіз. Комплимент бауырсақ келді. Әпе. Біз Көктөбеге келдік. Бүгін екінші күн. Уже бірақ шаршағанбыз, от души-нан қыдырамыз деп. Такая вата көріп қалдық. Қазір алайын жүрді. Он тәттің бар, қаша? Ішіне аласың, қолыңа. Сумкаңа салып аласың. Жөтеліп жатыр бірақ. Біреу. Вау, спасибо де. Спасибо де. Жүр, кеттік. Өзіңнен де ал ғой. Түріңді көрсетші маған. Асылым. Ойбай, ужас. Жаяулатып мініп бара жатыр Көктөбеге. Қала прям күшті вид болып тұр. И погода күшті болып тұр. Ай-ай болып қалыпсың ғой? Ал. Ай-ай. Жели жеттік төбеге. Погода прям шикарная болып тұр. Бірақ менің өкінішке орай телефоным өшіп жатыр. Сондықтан көп видео түсіре алмайтын сияқтымын. Неге аласың, сен жөтеліп жатсың ғой? Жаңбыр жауып кетті Көктөбеде. Жаңбырдың астында жүрміз. Біз мынаған мінеміз. Доча, пока! Жоқ, айналады ғой, айналады. Молодец! Давай еще, давай. Ау, ау. Молодец! А, ауызға істемей ма? Мынандай жерге келдік. Қате ужасов дейді. Не болады екен? Қопалдамай тигізесің ғой, мақал әдемілеп. Аха. Давай. Раз, два, тебя, три, четыре, пять, теперь в квартире, пять, шесть, хочется. Енді мына жерден де бірдеңе шығады екен. Айтпадым ба сырмадым? Давай. Ах ты, күшті екен. Шынымен. Давай. Маған мініп кетті. Мен кішкене қорықтым мінуге. Қазір түрін көретін боламыз. Асылым ана ойнайтын жерге кіріп кетті. Сүйгісі келді. Екі ортада Асылым жаурап, магазиннен киім алдық. Қазір киімін ауыстырамыз. Кішкене салқын екен. И сосын ауыстыру керек болып қалды. Ой, мен де қайтамыз. О, давай. Өзіне үлкен киім алып киіндіріп қойдық. Амал жоқ енді. Давай, түс. А? Давай. А? Ақыры келдік, енді жануарларды көріп кетейік. Доча, сен көріп тұрсың ба? Көріне ма саған? Қараңғы екен, иә, мына жер, иә? Свет жоқ па? Свет бар. Сенімен төбелесейін деп тұр ғой, қызым. Кетші. Төбелесесің ба де? Түлкі бар. Привет. Қой бар екен, қара. Мә. Ай-ай. Ай-ай, қызым. Ай-ай. Ұсташканы, ай-ай, ол тістемейді. Ай-ай. Воняет. Сипалаш, Асыл. Привет. Еще купим. Тағы да келдік біз. Асылымды алдып, айскрим деп виза алып бердік. Телефонымызды зарядтаймыз қазір. Отырып кел, қызым. Сонымен жайлап қайтамыз. Асылым ұйықтап қалды. Ал біз қайттық. Біз плазаға келдік. Қазір шопинг жасаймыз деп өтірік айтпай ақ қояйын. Просто кіріп шығамыз. Пойдем по Кіріп шығамыз десейін. Вот. Жолдан заправкаға кірдік. Қазір Асылым донатсы аламын дейді. Басымен. Асылымның төсегі дайын. Үсіп ұйықтап барады. Жатып, рахаттанып. Мамасы екі бүктеліп барады, иә? Доча? Қазір біз жолға шығамыз. Соның алдында тамақ жеп алайық деп жатыр. Иә, доча? Үйге қайтамыз ба? Осымен біздің Алматыдағы влог аяқталды. Всем пока!